Сарыөмір ауылында орналасқан Хамза Есенжанов атындағы жалпы орта білім беретін мектебінің қысқаша тарихына тоқталып өтетін болсақ, 1956 жылы осы жергілікті жерде экспедицияның орналасуына байланысты жергілікті жердегі мектеп 56 жылы іргетасын алғаш рет қалаған екен. Бұл жылы 1956 жылы мектебіміз орыс мектебі, бастауыш орыс мектебі болып ашылған. Кейін 59 жылдан 69 жылдар аралығында мектебіміз 8 жылдық білім беретін орыс қазақ мектебі болып білім беруді жалғастырған. 56 жылы алғаш мектеп ашылған кезде 58 оқу жылдарының аралығында мектеп директор қызметін Костенко Надежда атқарған. 1972 жылы осы Сарыөмір ауылында жергілікті жерден әдейі мектепке ғимарат салынады, бір қабатты ғимарат салынады. Кейіннен 1972 жылы Сарыөмір ауылында мектепке бөлек ғимарат салынып, мектеп 72 жылдан бастап қазақ сыныптарына сабақ беретін орта мектеп статусына ие болады. Осы 1972 жылдан 1975 жылға дейін мектеп директорының қызметін Имашев Зариф Имашұлы атқарған екен. Кейіннен осы мектеп қабырғасы қаланғаннан кейін, 72 жылы қаланғаннан кейін мектеп жанынан мұражай ашылады. Мектебіміз 1972 жылы орта мектеп статусына ие болғаннан кейін мектеп жанынан 130 оқушыға арналған мектеп жанындағы интернат ашылған. 1978 жылы мектебімізде Хамза Есенжанов атындағы мұражай жабдықталып, ең алғашқы осы мұражай 78 жылы іргетасын қалады. Кейіннен 1987 жылы қазіргі мектебіміз 3 қабатты типтік мектеп пайдалануға беріліп, мектебіміз 87 жылдан бастап осы мектепке көшірілді. 1975 жылы Қазақ СССР Министрлер Советінің 30 қазандағы 381 қаулысы негізінде жерлес жазушы Ақжайық трилогиясының авторы Қайсар қаламгер Хамза Есенжанов есімі осы мектебімізге берілген болатын. 1972 жылы мектеп орта мектеп болып статус арқылы орта мектеп болып жұмысын жалғастырғаннан кейін 1999-2000 оқу жылдары аралығында Шарапи Тәжібайұлының бастамасымен мектепте Хамза стипендиясы тағайындалды. Хамза стипендиясы 8 сыныптан 11 сыныпқа дейінгі оқу озаттарына берілді. Және Хамза стипендиясы мектептің қосалқы шаруашылығынан төленіп отырды. 2011, 2012, 2013 жылдары Теректі және Сырым аудандарына облыстық мәслихат депутаттығына үміткер болып, депутат қызметін атқарған Ғабдрахим Жаңбырбаев атындағы 2 жыл қатарынан стипендия тағайындалған болатын. Бұл стипендияда мектебіміздің озат оқушыларына берілді. Ең алғаш рет 2000 жыл оқу жылының нәтижесі бойынша мектебімізде алғашқы алтын белгі иегері Мақашев Нұржан Ғалымжанұлы алтын белгі иегері атанды. Кейіннен осы алтын белгі иегерлері қазіргі таңда мектебімізде 1990 жылы мектеп ішінде орналасқан мектеп мұражайы қайтадан жабдықталып, шаңырақ тарихи өлкетану мұражайы болып қайтадан жабдықталды. 2007 жылы мектебіміз күрделі жөндеуден өтіп, мектеп мұражайы түгелдей өзгертілді. 2008 жылы алғаш рет осы аудан көлемінде, облыс көлемінде Хамза Есенжановтың 100 жылдық мерейтойы тойланып, мектеп алдына Хамза Есенжановтың бюстісі орнатылды. Бұл 100 жылдық мерейтойға Есенжановтың өзінің ұлы Әлихан келіп қатысқан болатын, және ақын жазушылардан Қадыр Мырзаәлі қатысты. 1999-2000 оқу жылдары арасында мектебімізде алғаш рет Хамза стипендиясы тағайындалды. Бұл стипендияны мектеп жанындағы қосалқы шаруашылықтан төленіп тұрды. Бұл жылдары мектеп директор қызметін, яғни 1996-2015 оқу жылдары аралығында мектеп қызмет директорын
директор қызметін Шотанов Шарапи Тәжбайұлы атқарған болатын. 2010 оқу жылынан бастау алған алтын белгі иегерлері саны қазіргі таңда 16 оқушыға жетті. Қазіргі таңда мектебімізде алтын белгі белгісімен 16 шәкіртіміз аяқтаса, 7 шәкіртіміз үздік аттестат, яғни ерекше аттестат иегерлері атанып отыр.